қазақстан экономикасына тікелей шетелдік инвестициялар ағыны жыл сайын шамамен 25 миллиард долларға жетуі тиіс бұл жөнінде еліміздің 2026 жылға дейінгі инвестициялық саясатының тұжырымдамасында айтылған премьер министр республикаға ірі корпорацияларды тартуда Қазақ инвест ұлттық компаниясына міндеттеген болатын Алихан смаиылов шетелдік инвесторлармен белсенді жұмыс істеп тиісті мүмкіндіктерді барынша пайдалану керектігін атап өтті бұл үшін үкімет тарапынан барлық жағдай жасалған өз кезегінде компания өткен жылы барлық дерлік көрсет күштерді орындаған баяндады. Ал 2022 жылы олардың қолдауымен жалып сомасы 6 миллиард доллардан асатын 45 инвестициялық жоба жүзегі асырылмақ.